енді қазір мінекей алаяқтық қорға алданған азаматтар бар. Оған себеп болған адамдардың бар екенін де білеміз. Түрлі әлеуметтік желіде белсенділер осы қорға қаржы аударыңыздар, осымен жұмыс істеңіздер дейміз. Олардың жұмысын қалай реттей аламыз? Біз әрине мынау блогерлердің жұмысын реттейміз деп онлайн платформа туралы заң қабылдадық, барлығын арнайы маркер қою керек дедік. Ал енді қайырымдылық қорларын жарнамалаған әлеуметтік желінің қолданушысына біз барып салық сала алмаймыз. Өйткені ол қайырымдылық қорды жарнамалап тұр. Бірақ оның қайырымдылық қордың түпкі мақсаты түсініксіз. Ертеңгі күні әрине жарнамалаған адамға айту оңай. Біз олардың мұндай заңсыз әрекетке баратынын білмедік деген. Кімнің қанша үлесі бар екенін білмейміз. Осы тұрғыда әлеуметтік желідегі қорларды жарнама жасайтын жекелеген азаматтарға, үлкен аудиториясы бар азаматтарға қандай талап қоя аламыз? Және бұл мемлекет тарапынан тағы да адамдардың ақпарат алмасуына, ақпаратты жариялауына қысым көрсету болып танылып кетпей ме? Сізден бастайық. Бұл жерде ондай тәуекелдер бар, бірақ та бұл жалпы жарнама жасау тіпті онлайн платформа заңы шыққанға дейін азаматтық кодекспен басқа да арнайы заңдардың баптарымен реттелген нәрсе енді. Қандай да бір келісім шартта үшінші тараптардан қойылатын шағымдарға келісем дейтін болса, ол келіседі. Оған жауапкершілік бар. Одан бөлек қазір енді қаржы пирамидасын айналып кететін қаржылық қылмыстық айналысатын ұйымдар болатын болса, оларға соның тілінде айтқан кезде зазывала шақырушыларға, жаңағы жарнамалаушыларға жауапкершілік қазірдің өзінде де бар енді заңдар бойынша. Сондықтан да бұл жерде ешқандай қиындық туындатпайды. Барлығы енді заңның нормалары аясында болғаннан кейін келісім шарттарына байланысты ғой. Ол жерде нақты бізде қазір блогерлерде жалпы заңды құқықтық сауаттылықтың бір мәдениеті қалыптаспаған. Жарнаманы жасай салады, соңында мен білмедім дейді. Енді біздің алтын заңымыз бар, заңгерлердің айтатыны. Алтын ережесі заңды білмей жауапкершілікті құтқармайды. Бұл жерде енді арнайы блогерлерге талап сол заңның нормаларында бар ғой. Олар жарнамалған дүниесіне бұл айтқан кезде репутациялық тұрғыдан бөлек заңның нормаларында да жауап беру керек қандай да бір. Егер қылмыстың қайырымдылық болса да дейсіз. Қайырымдылық болса да. Енді бұл жерде білмей болмаса қасақана жарнама жасап соған адамдар тартып одан қандай да бір жолмен қаражат табатын болса, енді ол қылмыстық біздің заңнамаға сәйкес сыбайлас болады. Жақсы. Бұл пікірге сіздің айтар ойыңыз қалай? Өйткені расымен де қайырымдылық қорды жарнамалау артында ертең мен алаяқтықты білмедім деген жауаптың болатын ақиқат, егер сондай жағдай орын алса. Бұның алтын аралығын қалай табамыз? Енді біз заңмен реттеуді айтып жатырмыз ғой, жалпы ережелерді сіз аккредиттеуді айттыңыз иә. Егер осындай біз арнайы бір жүйе енгізетін болсақ, барлық қайырымдылық қорлар жазылған, аккредиттелген, яғни таза жұмыс істейтін, яғни мемлекет тарапынан тексеруден өткен қоғамдық қайырымдылық қорлар болатын болса, оларға мысалға егер жарнамалап жатса, ал кейін артынан бұл қор алаяқтықпен айналысқан болса, онда тиісінше жауапкершілік үкіметте болу керек. Ал ондай лицензиясы аккредиттелмеген қорлар болатын болса, онда тиісінше онда блогерлер жауап беру керек. Жалпы бізде қоғамда көп жағдай бар. Бұл жалпы қоғамның әлі өспегені ма білмеймін, кейде осындай бір бала сияқты біз білмедік деген сөз енді шынымен ақырындап жойылу керек. Бұл әрбір азаматтың жеке жауапкершілігі, және де оны әрқашан әр азамат құқықтық сауаттылық ретінде біліп жүруі тиіс. Бұнда ондай енді көптеген қазір жағдайлар бар, бізде қаншама ата аналар келіп жатыр, әсіресе мына есірткіге байланысты иә, закладка қойған азам балалар 10 жылға кетіп жатыр. Бұл да ондаған арыз келіп жатыр. Иә, 10 мыңдаған арыздар келіп жатыр. Мұнда да бірінші кезекте құқықтық сауаттылық болу керек. Тиісінше біз тәртіпті орнатамыз меніңше. Енді бір маңызды дүние бар. Біз қорлар туралы айтып отырмыз. Ал қиын жағдайға тап болған адамдарға жәрдемдесеміз деп қаражат жинайтын жеке тұлғалар бар. Дұрыс қой. Олар картасының нөмерін қояды, аты жөнін жазады, соған сәйкес қаражат жинады. Мысалы осы елімізде топан су болған кезде әр өңірде кемінде 5-6-дан адамдар шықты да қаражат жинады. Немесе жекелеген адамдар ауыр науқасқа шалдығып жатса, соларға жәрдемдесеміз деп өзінің жеке карта нөмерін жариялап жатады. Және біз әлеуметтік желіде көреміз, біз қаражат жинадық, болды, тоқтатыңыздар, енді аудармаңыздар деп жатады. Бұларды қалай реттейміз? Бұл қор емес, бұл жеке тұлға. Жеке тұлғаларға байланысты, банктық құпияға байланысты, өте бір банктерге де жеке тұлғаларға да қазір тиімді тұрған заң бар, банктық құпия ретінде берілмейді. Бірақ та біз осының алдында сіздер де үлкен бастама көтеріп, кейбір қоғамда бұған енді байтқанда текетіресіп үлкен дау болды. Жаңағыда жеке тұлғалардың 3 айдың көлемінде 100 түсімнен артық болатын болса, оны
реттеу керек деген. Одан бөлек енді жеке түсім болғаннан кейін ол жерде 10% салық алынады ғой. Мысалға ол да қазір көп адамдарға тиімді болып тұр. 10% салық төлемей, ешкім сені 100 төлем жасадың ба, төлем жасамадың ба тексермейді. Мына айтқан кезде таңдаулы адамдар тексеріп елдің алдына шығарады. Бірақ жалпы деңгейде халықтың өзі осыған тосқауыл болып отыр ғой, осы дүниені реттеуге. Қазір енді жеке адамның шотына түскеннен кейін, егер адам салық органынан сескенбейтін болса, ол халықтан да сескенбейді. Ешкім есебін бермейді, беруге міндетті де емес. Сондықтан да осы бастама көтерілген дүние шынымен де мына декларацияны алып тастап жатыр қазір. Бірақ адамдардың пайда табатын болса, не қор ашсын, не басқа да кәсіп болатын болса, кәсіп жеке кәсіп ашсын, былай айтқанда салықтық ауыртпалықтар болу керек бұндай жерде. Күніге көріп жүрміз ғой, жасыратын жоқ енді азаматтар. Иә, күнде жинайды, жеке адамдарды жинайды. Бағана эфирдің басында айтып кеткен жағдай өмірде болған, шын мәнінде 1 миллиард қара жинады. Енді оған кім жинама деп халық айтуы мүмкін де, енді кім тосқауыл болды, ешкім заңмен шектеген жоқ қой, алды ғой өзі деп атар да көбісі. Жақсы. Жеке тұлғаларды жалпы мен қателеспесем, қаражат жинауға әрбір азамат құқығы бар ғой, ешқандай шектеу жоқ бұл ретте. Бұл қандай мақсатқа жинаса да өзі біледі. Мысалға мен біз бағанадан қызылкеңгір деп айтып отырғанбыз, қорды реттейік, қорды реттейік дейміз. Ал жеке тұлғаларды қарау мүмкін емес ертең. Мысалға былай да, мысал ретінде мен айтамын, әлеуметтік желі жариялап, мен туған күнді жаңағы той жасағым келеді, бірақ менде ақша жоқ, маған жинап беріңдерші десе, құқығым бар ғой, иә, толықтай жинаса мұнда ешқандай жаңағы заңға қайшы нәрсе жоқ. Бірақ та менің ойымша нақты осы бағыттарда қарайтын болсақ, әсіресе қайырымдылық бағытында болатын болса, орды қорға қарай бағыттау керек, бағыттау керек. Себебі әрбір енді жеке басыма күнде Инстаграм болсын, Фейсбукқа болсын, әрбір азаматтар жазады, бізге тамаққа ақша бер, анда бер деген сияқты. Оған кейде сенесің, кейде сенбейсің. Шынымен де бір таныс адамдардан келген бір хабарламаға жауап бересің, таныс сенесерге бір күдікпен қарайсың. Сол себепті менің ойымша бұл жерді мейлінше құжаттау керек та. Сол себепті оны неге қорғарға қарай ілгерілету керек.